Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Асико, және де Бағжан. Сәлем, достар! Қалайсыздар, достар? Біз бүгін бір асмр дегендер болады. Біз Чепси жейміз, чепси. Иә, асмр. Енді Лейс емес, бір доп домалақ көрсете кетейікші. Міне, осындай осындай доп домалақ жейтін боламыз. И және Өте де бізде ащы. Екі су бар қасымызда. Иә. Екі су. Бұл өте ащы. Біз аузымыз күйіп кеткен кезде, ойбай, күйіп кеткен кезде деппін ғой, не ішеміз да, ана аузымыз не істеп кеткен кезде. Ашып кеткен. Иә. Ал Бұл біз жерде өте бастайық. көп, бұл жерде ащы, бұл өте қатты ащы. Ал кеттік, бастаймыз. Давай, сен бірінші же. Асмр сияқты жейді ғой, бірақ бізде асмр жейтіндей андай микрофон жоқ. Біз бұл видеоны азанмен түсіріп жатырмық. Ал, достар, ал қанша болды? Көрінбейді екен. А, уже аузым ашып бастап жатыр. Мен достар. Ащы бұл. Ё-моё. Тілім. Сәліп қалғанмын ғой, ё-моё. Лайк басайық, лайк. Иә. Канал, каналға тіркелеміз. Біздіңізде подписаться, микрофон тұрады. Подписаться басып, микрофон не қыңылдақ па, қандай? Колокольчик. Иә. Ащы. Достар. Сіздер де түсіріңіздер. Өте әшірек бұл. Достар, бұл челлендж емес, біз бұнымен суда іше береміз. Достар, біздің түріміз осы. Мына Асико, мен Баха, нуб болып ойнаған Майнкрафтта. Но про. Ащы, достар. Біз су ішкіміз келе берді. Өте ащы мынау. Міне түрі. Иә, өте ащы. Қызыл нәрселерін байқап жатқан шығарсыздар, иә? Өте ащы. Перецпен қызыл нәрсе істеген. Жоқ, су ішпеші. Сіздерге аса бұнда қызық болмайтын шығар. Ха, аузым ашып жатыр. Шыдаймыз, достар, сіздер, сіздердің арқаларыңызда біз шыдаймыз. Біз жігітпіз. Бұның бәрі сіздер үшін түсіріп жатырмық. Бұл чипсиді неден алдық? Магазиннен. Иә, достар. Сіздер де сонда чипсы алыңыздар. Күшті. Кейін видео түсіріңіздер. Міне, достар, сіздер көріп тұрғандай, біздің түрлеріміз. Түріміз біртүрлі деп айтпай ақ қойыңыздаршы. Алла өзі, соның өзі бұйырған түрімізді. Ащы ғой. Айтпа. Достар, су ішкім келіп жатыр мен. Бірақ шыдап жатырмын сіздер үшін. Асиконың каналында актив түсіп кетті. Біз видео көп салмай кеттік. Соның кесірінен біз, достар, видео түсіретін шығармыз. Алдымызда каникул келіп жатыр. Осы каникулда видео көп шығатын болады. Біз әлі бассейнға шомылуымыз мүмкін. Бассейндағы видео түсіруіміз мүмкін, достар. Иә. Бассейн сатып алып беретін шығар. Ащы, достар, ащы. Тағы да біздің екеуміздің ағамыз бар. 15-те ол. 16-да, уже 16-ға толады. Менің туған күнім келіп жатыр, достар. Қашан дейсіздер ма? Июльдің 23-іне. Мен 8-ден 8. Достар, мен су ішемін. Ал осы жақтағы тұрған ағам 11-де. Ё-моё. Күшті болып қалдық қой. Ашымыз кетіп. Өзімізге мұздай су алып алғанбыз. Қазір, достар, сәлден келеміз. Чипсы жемейміз. Достар, біз қайтып келдік. Ая, достар. Су ішкен жоқпыз, ештеңе істеген жоқпыз. Иә. Ары қарай жалғастырамыз. Біз алдында тағы да бір осындай видео түсіргенбіз. Осындай чипсы сатып. Иә. Ол сосын память жетпей қалды и басынан түсіруге болдық. Қазір қайтадан сатып алдық осындай чипсыны. Қайтадан түсіріп жатыр. Достар, сіздер үшін біз шыдап жатырмыз. Ащы ғой мынау, ащы. Осы тағы да видео. Тағы да бір видео шығатын шығар осыдан кейін. Егер де БЖБ, ТЖБлар көбейіп кетсе, біз шығарамыз мүмкін. Иә, достар. Егер БЖБ, ТЖБлар азайса, шығарып тұрамыз. Ары кетсе 3-4 күн бұрын. Достар, мен Ал каникулда видеолар көп шығып тұрады. бір күнде 2 видео, 1 видео. Көбірек қой, достар. Білмеймін енді. Өйтіп ойламаймын. Ащы. 8-ге қысып қойған. Бір рахмат. Жақында 9-ға толады бұл да. Уже аузым ашып жатыр. Ё-моё. Су ішпей челленджде түсіруіміз мүмкін, достар. Уже біз су ішіп қойдық қой. Жақында сондай видео шығатын шығар деп ойлаймын. 0. Міне 0. Достар, мынау қатты ащы екен. Айтпа. Алдындағы біз сатып алған осындай да, бірақ ол қатты ащы емес еді. Бұл қатты ащы екен. Біз қатты ащысын алып қоямыз ба? Аузым. Достар, мен су ішкім келіп, көзімнен жас шығып кетті. Мен қазір қызарамын. Бетім екі Достар, бетім. біз өтірік істеп жатқан жоқпыз. Шынымен мынау қатты ащы. Достар. Сіздер фейк, өтірік деп. Ондай емес. Жаман ащы. Аузымыз не көрсете кетейік. Міне, қызыл перец қосып тастаған. Қолымда уже перец. Перец. Уже қолдарымда перец болып кеткен. Мына. Бірақ ашып жатқан жоқ. Аузым ашып жатыр. Менің мынандай жандарым ашып жатыр. Шыдап жатырмын, достар. Бұл видеоны сіздер үшін түсіріп жатырмыз, достар. Айбай, достар, достар, достар. Көмектесіңіздер. Аузым ашып өліп барады. Су ішпей челлендж вообще қиын болатын шығар. Су ішпейсің. Қасыма. Вообще. Болмады, достар. Бізде мына жерде микрофон тұратын бір ютуберлерде. Достар, қазір келеміз. Достар, біз видеоны аяқтайтын сияқтымыз. Уже видео көпке созылып кетті. Уже біздің де аузымыз қатты ашып кетті, достар. Мына сулар да бітіп қалды. Сіздермен бірге мен, Асика, және де Бақжан, Баха. Давайте, достар. Давайте.